Назарларыңызда бірін шығарғанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев, армысыздар. Бүгінгі күнің басты жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қаламызда абаттандыратын 60-қа жуық жұмысшы жалақыларын даулап жүр. Екі айдан бері көк тиын көрмеген еңбеккерлер жұмысқа шықпай ереуілге шықты. Қаламыздың санитар мамандары дәрі-дәрмекпен ерте қызарған қарбыздардан сақтандыруда, себебі осындай әлі пісіп үлгермеген көкөністен адамдардың улануы жиілеуде. Аймағымызда мемлекеттік бағдарлама шеңберінде жалпы құны 3,6 миллиард теңгені құрайтын 6 геологиялық жұмыс бағдарламасы жүзеге асырылуда. 4 инвестициялық жоба шетелдік кәсіпкерлермен бірлесе атқарылмақ. Қарағандыда қаланы абаттандыратын 60-қа жуық жұмысшы жалақыларын даулап жүр. Екі айдан бері көк тиын көрмедік деген халық тегін еңбек етпейміз деп жұмысқа шығудан да бас тартып отыр. Ал мемлекеттік мекеме болып саналатын қалалық абаттандыру бөлімі 1 миллионнан асқан берешегінен бүгін ертең құтылмайтындарын айтып отыр. Қақаған аяз бен шыжған ыстықта талмай еңбек ететін жұмысшылар онсыз да мардымсыз жалақыны мамыр айынан бері көрмегендеріне наразы. Тиісті ақша берілмегенше жұмысқа кіріспейміз деген халық кінәні коммуналдық шаруашылық бөліміне артады. Өйткені келісімге отырғалы бері тапсырушылар тиісті ақшаны аудармапты. Я біз міне бәріміз бүгіннен бастап жұмысқа шықпаймыз. Пока ақшамызды бермей, а даже анау ЖКХ бастығы деді ғой, басты себепшісі. Даже біздің айлығымызды бергеннің өзінде бұл жердегі коллективтің талабы то, что она была наказана. Таң сәріден қас қарайғанға дейін көшені тазалайтын халық жұмысты артығымен атқаратындарын айтады, бірақ жалақы еңбегімізге сай төленбейді дейді. Оның үстіне ай сайын берілетін 70 мың теңгені қысқартып тастайды екен. У нас есть трудовой договор. Біздің құқығымыз тапталып жатыр. Еңбегіміз бағаланбайды. Жалақы уақытылы берілмейді. Бізде неше бала-шаға бар. Ал коммуналдық шаруашылық бөлімінің басшылығы жұмысшылардың еңбек ақысын абаттандыру бөліміне артығымен жібергендерін айтады. Ақшаларыңыздың қайда кетіп жатқанын басшыларыңыз ғана біледі. Біз өз жұмысымызды атқардық, ақшаны жібердік. Бірақ тапсырушылардың ақшаны еңбек көлеміне қарай төлейді деген жұмыс берушілер бәрін коммуналдық шаруашылық бөліміне жүктеді. Қаражаттың алдын ала төленбегенін дәлелдеу үшін соттасуға да дайынбыз дейді. Не оплачивают на сегодняшний день заработную плату. Коммуналдық шаруашылық бөлімі жұмысшылар атқарған жұмыс көлемін әуел тексеріп шығады, кейін ақшаны бөлетін. Бірақ соңғы мамыр айында олардан ақша түспеді, тіпті жұмысшыны да тексермеді. Бірақ жұмыс берушілер мәселенің бір-екі күнде шешілетініне сендіріп отыр. Бірақ көпшілік бұған сенгілері жоқ, өйткені жұмысшылардың алдындағы берешегі 1 миллионнан асыпты. Мейрамгүл Салқынбаева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қаламыздың санитар мамандары дәрі-дәрмекпен ерте қызарған қарбыздарға қызықпауға шақырады, өйткені ел ішінде көкөністен улану жиілеуде. Базар мен дүкендерге түскен қауын қарбыздың құрамы сарапталғанымен жол жиегіндегі сатушылардың лицензиясы жоқ. Сонымен біз қай жақтың өнімімен тұтынып жатырмыз? Қауынды қашан жеуге болады? Тілші материалында. Жазғы уақытта ерте піскен жемістер мен қарбыздардан улану орын алуда. Оған қанша нитрат пен бояқ заттары қосылатыны белгісіз. Әдетте қарбыздар сатылымға маусым айында түседі, бірақ ол кездерде жеміс жидектер әлі толық піспейді. Ерте пісетін жемістерден басқа көкөніс пен жеміс жидектерді, оның ішінде қарбызды пайдалану мерзімі шілденің аяғы мен тамыз айының басы. Алайда ерте пайда табуға кіріскен шаруа қожалықтары бұған қарап жатқан жоқ. Спелые различают по сухим хвостикам и по белому пятну впереди. Надрезаем, люди пробуют. Еще за этот месяц никто не жаловался. Приезжали, еще брали вкусные, говорят, арбузы. Қаламызда қауын қарбыз саудаланатын базарлар мен дүкендерден басқа жолдың бойында да осынау көкөністерді сатып жатқан сатушылар аз емес. Сонымен қатар олар көбіне санитарлық нормаларға сай келмейтін жерлерде саудаға қойылады. Бұл жағдайда мамандар да әртүрлі кеңес беруде. С виду она всегда, как будто она уже зрелая продукция, но, как я вначале говорила, лучше воздержаться, лучше покупать это где-то середины августа или ну, в конце середины августа. Қала тұрғындарынан қауын қарбызды қай уақытта қолданған дұрыс екенін сұрастырып көрдік. Да, мен енді тамыздың айында қарбыздарда емес, енді басты ғой енді маусым, сондықтан да... Да, мы енді тәтті емес, бірақ жеуге болады. Ну даже не советую, қазір әлі как-то олар уколмен піскен арбыздар ғой. Ол аздай жеміс жидектердің бағасы шарықтап тұр, ал оның сапасы күмән тудыруда. Сондықтан ерте піскен көкөністен ауыз тиіп қалуға асықпаған дұрыс дейді мамандар. Ажар Молдашева, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Облысымызда мемлекеттік бағдарлама шеңберінде жалпығыны 3,16 миллиард тенгені құрайтын 6 геологиялық жұмыс бағдарламасы жүзеге асырылуда. Айта кету керек, аталмыш бағыт бойынша 4 инвестициялық жоба да шетелдік серіктестермен бірлесе отырып жасалуда. Бұл туралы облыс әкімдігінің арнайы селекторлық отырысында мәлім болды. Минералды шикізат базасын кеңейту мәселесі бүгінгі таңда аймақ бойынша ғана емес, сонымен қатар еліміз бойынша да алдыңғы орында тұр. Облыс басшылығының қатысуымен өткен арнайы жиында бұл мәселе жан-жақты талқыға салынды. Қазгеология ұлттық барлау компаниясының басқарма төрағасы Ғалым Нұржановтың айтуынша, шетелдік әріптестердің қатысуымен жекелей алғанда Rio Tinto компаниясымен кейбір жобаларды іске асыруда зертхана жұмысы айтарлықтай маңызды. Коммерциялық лаборатория салуға өздерінің қаржыларын бөлуге дайындығын білдірді. Біздің жақтан жаңа жер мәселесі бәрі шешілетін болса, біз ақша құюға, лаборатория салуға дайынбыз деп. Сондықтан қазір келіссөздер жүріп жатыр. Селекторлық отырысқа Korea Resources Corporation кәріс мемлекеттік компаниясы мен Rio Tinto Mining Австрия британдық концерн өкілдері қатысты. Жиында талқыланған жобаның басты мақсаты руданың ең төменгі қоры 1 миллиард тонна болатын құрамындағы мыс 0,7%-дан кем емес әлемдік класс бойынша мыс көзін табу. Мыс қорын табуға бөлінген инвестиция 15 мың ақш долларын құрайды. Шетелдік серіктестік өкілдері де жоба бойынша өз ойларын ортаға салды. Мен қазгеологиямен әріптес болғаныма өте қуаныштымын. Бұл жоба өте сәтті болады деген сенімдемін. Келесі айдан бастап біз Дүйсенбай кен орнында полиметалл іздеу жұмыстарын бастаймыз. 2015 жылға жаңа технологиялар бойынша аэрогеофизикалық жұмыстар жоспарланған, яғни тереңдігі 1000 метр, ауданы 4000 шаршы шақырымдық жерді зерттеуде жүргізілетін алдын ала жұмыстардың ішіне спектрлі құбылыстар зертханалық зерттеулерде кіреді. Жоба бойынша 12 маманды шетелдік компанияның филиалына тәжірибеден өтуге және Балқаш Саршыған жобасы аясында далалық жұмыстарға жіберу көзделуде. Сондай-ақ 60 адам 14 геологиялық бағыт бойынша геологиялық зерттеу жұмыстары кезінде жетекшілік ұйымдастырған курстарда оқи алады. Уақытта өзіміздің елімізді осындай үлкен дәрежеге жеткізіп, өйткені өздеріңіз білесіздер, кеңес одағы уақытында Қазақстанның геологиясы үлкен статуда болған. Соны қазір енді осы Қазақстаннан кейін біз көршілес елдерімізге мынау өзіміздің жаңа технологияларымызбен жұмысқа атсалысып, осындай көмек жасап, үлкен ашылыстарға қол жеткіземізден ойламыз. Айта кету керек, отандық тағы бір жоба Корс кәріс компаниясы арқылы жүзеге асырылмақ. Ол ауыспалы геологиялық зерттеу технологияларын қолдану арқылы полиметалдар қорын іздейді. Оған 2 миллион ақш доллары бөлінген. Ағымдағы жылы қарастырылған инвестиция құны 1,1 миллиард долларды құрап отыр. Күтілетін нәтиже: мырыш қоры 4,4 миллион тонна, қорғасын 2,9 миллион тонна және күміс 2,5 мың тонна болмақ. Облыс әкімі болашақта осындай жобалар бойынша серіктестік одан әрі қарай жалғасатынына сенім артты. Біз қолдан келгенше барлық көмегімізді жасаймыз. Әріптестерімізге және серіктестерімізге сәттілік тілеймін. Барлықтарыңызға рахмет. Қазіргі уақытта орталық Қазақстанның территориясында геологиялық зерттеулер, электробарлау және бұрғылау жұмыстары, ұңғымаларды геофизикалық зерттеу, талдау және қайта сынамалау жұмыстары басталып та кеткен. Моноқалаларды қолдау үшін және шикізаттық ресурстарды ұлғайту үшін үкімет қомақты қаржы бөлген. Қазір орталық Қазақстанның 6 ауданында бұрғылау жұмыстары жүргізіліп жатыр. Таяу арада бұл жұмыстар жағымды жаңалықпен қуантады деген ойдамыз, дейді Ғалым Нұржан. Меруерт Полкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Алда жарнамалық үзіліс, содан соң жаңалықтарымызды одан әрі жалғастыратын боламыз. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн сауда белгілерімен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Қазақстан инжиниринг акционерлік қоғамы мен Қарағанды мемлекеттік техникалық университеті өзара келісім шартқа қол қойды. Егер сәтті өтсе, жоғарғы оқу орнының студенттері кәсіби білім алып, түлеп шыққан соң жұмыспен қамтамасыз ету жоспарлануда. Осы бастан тіпті 80 кәсіпорынға 3000-нан астам түлекке жұмыс орны дайын тұрған көрінеді. Толығырақ келесі материалда. Шара барысында облыс әкімі Нұрмұхамед Әбдібеков ең әуелі өндірістік кадрларды дайындауға жетеккенін айтады. Алдағы 5 жылға арналған жоспарында Қарағанды мемлекеттік техникалық университетінің 3000 түлегін жұмыспен қамту керек деді. Оған тіпті 80 кәсіпорында қол ұшын созбақ екен. Мамандықтың 8 түрін тереңдеп дайындау біздің міндетіміз, деді өңір басшысы.
старейших и ведущих высших учебных заведений. Караганды өндіру үшін металлургия, тау-кен саласы, машина жөндеу секілді мамандықтарға жеңілдіктер қарастырылған. Кәсіби кадр дайындау мақсатында келісімшартқа отыру құптарлық іс. Осыған дейін жоғары оқу орнының 630 түлегі өз мамандықтарымен жұмысқа оңай орналасыпты. Биылда Қазақстан инженеринг акционерлік қоғам арқылы республикамыздың әр бұрышындағы 27 кен орындарына студент жіберу мақсатта келісім шартқа отырды. Ол өз кезегінде кәсіби біліктілігін арттырып, дуалды оқыту жүйесінде терең меңгеруге мүмкіндік береді екен. Бағдарлама аясында білім ордасы әр жыл қай мамандықтарға қай кәсіпорындармен келісімшартқа отыру керектігі белгілі болды. Сол арқылы жұмыс басталып кетті. Магистратура студенттерін білікті маман етіп шығару үшін де жоғары деңгейде университеттермен тәжірибе алмасуды жоспарлап отырмыз. Сондай-ақ келісімшарт арқылы студенттер емін-еркін іс тәжірибеден өте алады. Сол арқылы кәсіпорындарда жұмысқа тұрақтап қалуда қарастырылған. Гүлзия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымыз жалғастырамыз. Облыстық спорт басқармасы жас жеңімпаздар атты бағдарламасы бойынша мектеп оқушыларына спорт түрлерінен шеберлік сыныбын өткізуде. Шараға қаламыздың мектептерінен келген оқушылар спортқа деген құлшыныстарын көрсете білді. Шараясында теннис, үстел теннисі, бадминтон және гандбол төрт спорттың түрі бойынша арнайы шеберлік сыныптар ұйымдастырылды. Шараға қаламыз мектептерінен келген әртүрлі жастағы жасөспірімдер атсалысты. Соның бірі бадминтонмен екі жылдан бері айналысып келе жатқан Ерлан әріптестері арасында белсенділік танытты. Болашақта мен осы бадминтон спорт түрімен айналысамын. Облыстық жасөспірімдер мен балалар резервіндегі спорттық мектеп басшылары осындай шеберлік сыныптарын жылда өткізеді. Жас спортшылар қаламыздың атын шығарып, еліміздегі түрлі сайыстарда жүлделі орындарға ие болған. Ендігі жоспарлары Алматыдағы республикалық біріншілікке қатысу. Ақ теннистен осы үшінен бастап 11-ден дейін Алматы қаласына деп 4-ші жас спартакиада. Енді үміттеніп отырмыз енді. Балаларды спортқа тарту мақсатында осындай шараларды жиі өткіземіз дейді ұйымдастырушылар. Ажар Молдашева, Жаслан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көктемгі су апатынан зардап шеккендерге көмек көрсеткендерге алғыс хаттар тапсырылды. Аталмыш шараны облыстық жастар саясаты басқармасы аймақ әкімшілігінің қолдауымен ұйымдастырды. Салтанатты рәсімге сын сәттерде көмек қолын созған жандар мен жастар саясаты басқармасының өкілдері қатысты. Марапатқа ие болғандардың бірі Қарағандылық іскер кәсіпкерлер қауымдастығы. Бұл ұйымда 60-тан астам кәсіпкер бар. Сол жандардың бәрі жиналып, өзге облыстардағы әріптестерімен бірлесе 3 миллион астам қаржы жинаған. Ол қаржыға азық-түлік қажетті заттар алып, су басқан ауылдарға жеткізді. Табиғат апатына ұшырағандарға қолдан келгенше көмектестік дейді қауымдастық басшысы. Шарада көмектескен, қолын созған бүкіл қазақстандықтарға рахметімізді айтамыз. Әйтпесе, неге десеңіз, бүкіл Қазақстанның көмек келді. Көп-көп рахмет. Осылай шетте қалмай, осындай халқымыз зардап көріп атыр, қиыншылық көріп атыр, көмектескендеріне көп рахмет. Облыстағы су тасқынды жүріп өткен 52 елді мекенді қайта қалпына келтіру үшін 10 миллиардтан астам қаржы қажет. Бүгінде ол жұмыстар ретімен атқарылуда. Су басқан ауылдарға еріктілер мен белсенді топ бірнеше рет сенбіліктер де ұйымдастырды. Қызыл жартай және басқа да ұйымдардың қолдауымен Қазақстанның барлық аймағынан гуманитарлық көмектер келіп жатты. Облыс әкімшілігінің қолдауымен бүгінде осы шараға атсалысқандар марапатталуда. Шара аясында 70-ке тарта қайырымды жанға алғыс хаттар тапсырылды. Су алып кеткен ауылдарға қайта қалпына келтіру жұмыстары әлі де жалғасуда. Олардың қаншалықты лайықты деңгейде жүзеге асатыны уақыт еншісінде. Жаңабек Наров, Жаслан Мақұлбек, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Бүгінгі айтар өзекті мәселелер осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.